снимаю. Ты видишь? Да, ты, да. Дай сердце себе. Кстати, тут такие достар без вена, как парамс. Гутен так или... Да? Гутен так, я. Гутен так. Арбайт, или как? Друзья. Достар. Достар. We didn't know, we forget Dutch language. Бұркесу үйренген, бірақ так, кішкене-кішкене сөздермен солай еске алатыр. Біз Австриядамыз, айтпақшы. Австрияның астанасында біз Венаға келдік. Венаның, да, ортағына бара жатырмыз. Yeah. Бір соборды таңдап алдық, жай, көруге. Осы собордың қасына келейін деп жатырмыз, бісміля деп. Бір Алла Тағала жолын берсін, жол амандығын берсін, жолын берсін. Ну, у нас здесь прям Европа, прям. Мүмкін, Вена, мен ойымда бойынша, есімда бойынша, ескі қала, өткені біз жастық жасынан бастап, оны сұрақтарының ішінде де, загадкаларының ішінде де айтып шықтық. Вена, Вена, типа, какой город сочетается и какая река сочетается с органами человека. Ну, без блимпы, типа печень да имеет, жрех да имеет, сердце да имеет, да? А именно конкретно вену. Вот. Чем это мы, это просто это. Есть где, брат, джасна, бастап. Это в детстве даже. So, from young. Ну, короче, вот так. Years, да. О, видишь, English, уже. Бұрысы уже вернуат. Практика. Практика. По-любому үйретеді. По-любому үйретеді. Сол, сол жақтан бастап, біз Австрияға келгенде, мынау Вена қаласын тоже хотела посетить. Мен апам да жақсы білет, мына қалан, туған апам. Сонымен бірге тоже. Very famous. Very famous, yes, it's өтірік де немесе де өте famous. Қалай қалыша? Известный. Игілі. Игілі? Игілі, famous. I'm speaking. Соны айтып атырмын. Мен ағылшын тілдерін білем кейбір. Қазақша тілдерін. Игілі қала деп кеп тұр ма? Yeah, famous, известный. Игілі қала. Вена бұл өзен ғой, е? Вена ол өзенде, ол да қалады. Ескі қала шығар, білмеймін, біз Википедияны, как всегда, не успели. Я мен YouTube-та описанияға, достар, барлық мәліметті жазам, описанияға кіріп қарасаңыздар, YouTube-та. Жазасын ба? Я сөжеде мен әрбір қаланың, даже кішкентай қалашық болса да, мен... Помимо хэштегов? Помимо хэштегов мен толық ақпарат жазам, әрбір қала, қанша адам тұрады, қашан құрылды, описанияға... Сият, я. Күшті? Үш мін символға дейін сият. Ну, сол, мұна анай бір... Да, я. Картина. Мұна строительный магазин шығар, и мұна андай бір қызықты сүреттерді салған. Баустов Вагнер, аха. Австрия, сол айтқандай немесе сөйлей. Қызықты нәрселер, сол Венаға келіп, бір соборға ұмытқады мұның атын тұр. Соған бара жатырмыз, да, we want to go, қалаймыз, want, but I want, yes, we want to go there. So, айтар сөздерім сондай, немен айтсам, тағы да айта беріп. Мынау Венаның шеткі қаласы ма? Қазір мен пауза қоям, келген кезде. Қайрадың жағастырамыз, жақсы ма? Окей? Окей. Ауызды, ма? Арман қарай бары жатырмыз, алда бір үлкен собор тұр. Кешіріңіз, если біз білмейміз өзіміз, қандай мынау соборлар. Біз бірінші рет айтқандай бүкіл Европаны аралап жүрміз. Ештене ол туралы білмейміз, өздерім таңдайтындай, көретіндей, кім біледі.
комментария жасамыз. Осы өздерім сондай тыңдарыз. Бірақ просто біз мен қалауым бойынша или с позволения, так сказать, Всевышний вот получается посетить именно осы қалаларда. Через 300 метров. Тандаған қалалар. Главный поворот налево. Интересно. Ну, прям так ежедневно не планировали, да, прям как нам, может быть, другие делают, там, по картам, да, там, да. Все заранее бронируют, а что, сделан до месяца, у нас вот все. На самом деле, ну, ну конечно, алдын ала, олай, қызықты, бірақ та олай тоже өзінің плюстары, да, өзінің плюстары, да, әрине. Жоқ, мен шын айтқанда, осы жерде, жерге келгенде, ну, алдын ала Европаға, қызықты ғой, көп нәрселерді бір карта распечатать етті, может быть, содан кейін келесі видеоларда может көрсетем, қалай біздің маршрутты. Чисто принтермен, черно-белый принтермен, и сол картамен хотел именно мынандай, мынау мемлекеттерді посетить етуге. Еще кейбір көп мемлекеттер қалды, именно Швейцария, она мынау қалайтын. Көреміз, брала білет. А так именно, ну, на Каллар, и именно конкретно даже Австрия и Вена, ну, реально. Сондай бір қалауым болды. Желанием, мақсатым бар. Арманым да солай сияқты бар. Арман орындалды. Жақсым ба, арман, жаман ба. Жоқ, жаман деп ойламаймын. Нормальный бір түзу, жай арман, жай көруге, өзім білетін білу үшін. Брюги айтушин. Че, пантоваться и пидем? А че, просто? Я бы снимал канал да, брюшет, ну как сказать, только-только, да, развиваем канал, он там дальше больше алажаса инды, я. Еще жақсы-жақсы видеолар алажаса, арине. Дальше больше, арғарай көбіректеу, я. Арғарай көбіректеу, арғарай более профессионально, да? Я куримс, брала блед. Я сейчас пока пауза будет рай. Ага. Уже возле реки Вены проезжаем. Да? Она поменьше, чем Дунай, как я заметил. Ага. Уже снять этот. Я Дунай Узена бар. Дунай Узена он купил Джуандау. The taller from the Vienna. И біз Венан өзен как раз қазір параллельно баржатырмыз. Әнеке анандай үйлер, үшіктер әдемі-әдемі. Қой қарасақ, мансартпен. Жеті минут қалды, біздің баратын жерге. Сол пауза, да? Пока пауза қойып тұрайын, жақындаған кезде қосам. Осындай ғимараттар бар екен, интересіңді? Интересный кайф. New buildings. Buildings, yeah. Есмет. Сондай. Біз Вена бойынша параллельно, я? Бойынша ма? It's parallel to our road is Vienna. River Vienna. 500 или 1 шақырым километр жерден бастап, біз бұрылатын шығамыз парковкаға, көреміз қазір. Мүмкін көп машина ана жерге бара жатқан шығар, көреміз. Орталық болғаны келді? Пауза қоя сал, өйткені қызыл түс. Бірден. Поверните налево. На орталыққа келе жатырмыз. Жол башылар отыр. Я мына жаққа келейін деген. Қазір көреміз. 300 метров, плавный поворот налево. Ана жерде қандай парковка. Ашық екен, я? Адамдар көп. Туристтар шығар. Как всегда, біз Пизанский башня, туристтар көп болды, я? Бізге ең басысы парковка қазір, қазір мұнан сүрсен, мұнан ақасы жол барыс емес. Ааа, әдемді,
Қазір көрсетеміз. Сізге бісмілля деп бісмілля. Мінекі. Мынау жай ғана жолбарыс емес. Иә, түстер білмеймін мінекен. Сосын интернеттен көріп, үшті описанияға жазамыз. Кейбір айтылмаған мәліметтер болса, астында толығырақ болады YouTube-та, описанияда, достар, ашып қарасаңыздар, болады. Жаса, жарқын жазамыз. Плавный поворот налево. Мәл жерде автобуздар тұрып Так. Өтеге болмай ба? Ойсын ашады шығар. Ашпай ба? Көрсеш. Мына наряд ли, а? А? Ашпайтын шығар. Жоқ. Уже қайтадан бұрылмаймыз, бұрыламаймыз. Мен что-то қарағаным. Қазір пауза болсын. Аха. О, құрметті отандастар. Менікі... Осындай билет алу керек. Иә, алу керек, білмеймін. Қашпайын ба мына жерден? Что-то есть и не интересует. Каня, не меня жалко. Я, муники. Бабхан, бурпус. Не интересует, не жалко, не есть и не. Ну, на жиде, как всегда, альбетте время. Он алта, елу алта кырдык. Жерма сегізі. Бірақта қашан шығу керекен жазылмаған. Қазір переводчиктан аударамыз. Апкоа паркинг. Қазір қанша уақыт тұруға болады екен. Достар, көреміз. Мына жердегі парковкада азыше пауза қоя тұрайын. А, мына үйлерді ма? Да, не то, что үйлерді. Это же жалғасы ғой. А, иә, жалғасы. Өйткені жаңа айтайын деген. А, жаңа туралы, иә. Иә, біз кірдік. Пока, ну, вроде платно. Қаншаға, может, даже қызықты болмайтын шығар, білмеймін. Енді я хотел мынаны бүкілін объехать, оказывается, үлкен территория. Мына тұрған забор ма, білмеймін. Ол тоже платно, видимо, исторический монумент. И вот это оң жағындағы получается мынау нәрсе. Вот это я все объезжаю. Мынау парк сияқты ма, бірдеме, білмеймін. Видимо, что-то большое. Через 400 метров на развилке держитесь правой стороны. Короче, ана жерде сұқтасы біз шықтық, өйткені ол платно. Ол бізге бесплатно позволило жаңа ғана. Біз где-то 1-2-3 минутта ана жерде тұрдық, позволило. На развилке держитесь правой стороны. И даже... Через 600 метров поверните направо. Иә, мынаның оң жағындағы, это получается, мынаның бәрі барлығы ма, парк ма, парк па? Сол, получается, біз шықтық. Ана жерден. Енді басқа парковка барайын деп жатырмын. Білмейміз. Бірінші попавшийся, получается, таңдаған бір собор, бірдемені, ну, такой, интересно, қызықты ма? Нәрсені таңдамадық, соған бара жатырмыз. Енді уже если не получится, наверное, тоже так же, как она в Венеции, мен сияқты барады шығармыз әрі қарай. Шығып. Венада. Көреміз. Поверните направо. Затем поверните направо. Вот жерде тоже жүруге лишний раз. Ушамыз да жоқ. Бензині да. Прожигать это. Я мне кида старый сундай стиль миллион сорта. Ну много. Я и мисол, а этот солдат бр кусет ватер. Да, уже какая-то автомат пенберге. Блин, может стратегический объект, может уже исторический, historical object. Через 200 метров поверните направо. Получается просто нам барын қоршап айналып жатырмыз, да? Направо. Затем ваше место назначения будет слева.
Башка бір нәрсе. Не знаю, осы жерден көрінеме, көрінеме. Керек, пока паузаға отырайын. Ага.